Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысындағы инфляция көлемі бақылануда. Бүгін облыс басшылары осы мәселенің алдын алу мақсатында басқосу өткізді. Шет ауданының жұмыскер ауылында өлкетанушы Балтабай Боқайтегі өзі үйінішкен мұражай ашып қойыпты. Қаламызда 4-ші жазғы республикалық спартакиаданың алау жағылды. Қарағанды облысындағы инфляция көлемі бақылануда. Дегенмен аймақта кей тауарлар мен қызмет түрлері қымбаттағандығы байқалады. Бұдан бөлек облысымызға сырттан келетін инвестиция жетіспейді. Шенеуніктер бұл мәселені шешуге болатындығын айтады. Ол үшін ірі жобаларды іске қосып, баспана мен жол құрылысын бастау керек. Статистика департаментінің жетекшісі Санат Садықова облысымызда баға баяу өсіп жатқандығын айтады. Ең жоғарғы көрсеткіш сәуір айында тіркелген. Ол кезде көкөністер бағасы 7,5%-ға көтерілген көрінеді. Сонымен қатар инфляция алкогольді және темекі өнімдеріне де әсер еткен. Олардың бағасы 8%-ға қымбаттаған. Құны көтерілген тауарлардың қатарында жиһаз, дәрі-дәрмек пен киім-кешек, аяқ киім бар. Ал автокөлік пен жанар-жағармай құны аздап арзандапты. Бұған қарамастан электр энергиясы мен коммуналды қызметтердің бағасы әлі де болса шарықтап тұр. Оны монополистердің ерікті баға тағайындайтындығы мен түсіндірген шенеуніктер биліктің бұл жағдайда қауқарсыздығын айтады. Фруктов подорожали. Капуста белокочанная на 69%, лук репчатый на 31,3%, помидоры на 28,2%, огурцы на 25,6%, морковь на 24,2%, свекла на 3,7%. И вместе с тем наблюдалось снижение цен на фасоль на 4,3%, яблоки на 3,9%, картофель на 2,7%, апельсины на 2,4%. Ал аймағымыздың әлеуметтік экономикалық дамуы жөнінде экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Чернявская айтып берді. Облысымызда соңғы 4 айда кәсіпкерлердің саны артқан. 5,5 миллиард теңгелік 44 жоба мемлекет тарапынан қолдау тапқан. Жыл басынан 200-ден астам сауда нүктесі іске қосылған. 100-ден астам жаңа жұмыс орны ашылып, 965 отбасы баспанамен қамтамасыз етілген. Ең бастысы облыста аз қамтылған отбасылар көрсеткіші азайған. 4 месяца текущего года запущенными проектами карты индустриализации произведено продукции на 22,4 миллиарда тенге или 5,4% в объеме промышленности в целом. Произведено продуктов питания на 24,5 миллиарда тенге с ростом на 2,1% к прошлому году. Облыста жағымды өсу динамикасы байқалады. Өзіміз көп нәрсе өсіреміз, дайындап шығарамыз, біраз нәрсе өндіреміз. Дегенмен баға өсімі қайдан шығатындығы белгісіз. Бұл жерде әртүрлі саладағы инвестиция көлемінің аздығы басты мәселе болып табылады. Шенеуніктер оны Астана Теміртау тас жолын салу секілді ірі жобаларды іске қосу арқылы шешуге уәде берді. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы барлық мәдениет және өнер иелерін құрметтеп, оларға сый құрмет танытқан қала басшысы Нұрлан Әубәкіров арнайы кездесу өткізді. Майталмандар мен талант иелерін дәріптеу бүгінгі таңда дәстүрге айналғанымен әр салтанатты кездесуде өзіндік ерекшелік танытады. Бұл жолы кітапхана басшыларын да марапаттауды жөн санаған көрінеді шенеуніктер. Мәдениет және өнер күні қарсаңына орай ұйымдастырып отырған қала әкімінің ақшалай сыйлығы мен сертификатын тек қана лайықты деген қызметкерлер иеленді. Өнер мен шығармашылықта қатар алып жүрген қалалық нөмірі 4-ші кітапхананың меңгерушісі Людмила Тотмина өз саласында 40 жылдан бері адал қызмет атқарып келеді. Ол аталған шараға белсендік танытып, лауреат атағын жеңуге барын салған. Сондай-ақ, осындай шаралар бедел және жігер береді. Я искренне горжусь. Бұл біз үшін баға жетпес құрмет. Мені барлық кітапханалар арасынан таңдап, еңбегімді түсініп білген жандарға ризашылығым шексіз. Алайда көпшілік кітапхана қызметкерлерінің жұмысы әлде қалай оңай дейді. Дегенмен, бүгін бізді осындай атаулы күннің қатарына енгізіп, құрметтеп жатқаны шығармашылық табыстарымыз бен мақсаттарымызды арттыруға зор үлесін қосады. Ал 15 жыл өнер саласында талмай еңбек етіп келе жатқан Жанна Қасымова темір жолшылар мәдениет үйінің өкілі. Оның айтуынша осымен 2 жыл қатарымен аталған нысан қызметкерлері атаулы мереке тізіміне енген көрінеді. 2 жыл қатармен біздің жасап жатқан жұмыстарымыз көзден таса етпей, әкімшіл тарапы жағынан қолда көріп жатырмыз. Бұл деген біздің ұжымымыздың жетістігі деп санаймын. Бізде халқымызға барын салып, өнерімізді таныта береміз деген ойдамын.
Өнерді дәріптеп, үнемі халықтың назарында жүрген өнер және мәдениет қызметкерлерінің кәсіптік мерекесімен қала әкімі Нұрлан Әубәкіров та жиында жылы лебізін білдірді. Шахарымыздың әлеуметтік және экономикалық дамуына зор үлесін қосқан басқа да мамандарда назардан тыс қалмады. Бұл салтанатты марапаттауға барлығы 28 қатысушы қатысып, 7 лауреат ақшалай сертификатқа қол жеткізді. Үздік ұйымдастырушы номинациясы бойынша қала әкімінің сыйлығымен Қарағанды хайуандар бағының орнитология бөлімінің меңгерушісі Илю Светлана Борисовна марапатталды. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық жастарының екінші форумында әртүрлі мәселелер көтеріліп, түрлі жобалар ұсынылды. Елдің ертеңгі қайраткерлері шарайысына жана идеяларды ортаға салып, өз ойларымен бөлісті. Егер билік өкілдерінен қолдау тапса, жастар театры мен арнайы велосипед жолдары салынуы мүмкін. Қала әкімшілігін оқушылар мен студенттер жаулап алғандай белсенді жастардың барлығы осында. Болашағынан үміт күттірген олар аталмыш форумға қатыспақ. Бүгінгі топтың арасында дарынды балаларға арналған мұрагер мектебінде оқитын Данияр Башенов та бар. Данияр бастаған топ жастар театрын ашуды армандайды. Онда жасөспірімдерге арналған спектакльдерді қою ниеттері де жоқ емес. Біз осы театрды құруға тырысып жатырмыз. Оған орында адамдарды табамыз. Мен ол жерде жастар алаңы орналасады деп ойлаймын. Жастар форумына билік өкілдерімен бірге шаһарымыздағы мектеп пен колледждердегі өзін-өзі басқару органдарынан 100-ге тарта адам қатысты. Жас өскіндер болашақта қоғамдық ортаның белсенділігін арттырып, әлеуметтік жобаларды жүзеге асыруға ұмтылуда. Егер де біз Қарағанды облысына өзіміз нәтижелерімізді көрсететін болсақ, біз онда басқа қалаларға да, яғни Қазақстанның басқа қалаларында өзімізге қоса аламыз. Яғни табысты, жақсы нәтижелерге жете аламыз. Жиын соңында билік өкілдері мен жастар меморандумға отырып, ел ертеңінің қоғамдағы ықпалын арттыруға келісім жасалды. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Стандартная система «Профиль Галвин». Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды облысын жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқарма ашық есік күнін өткізді. Мекеменің жұмысымен танысуға келгендер мемлекеттік жастар саясаты жөнінде көптеген ақпараттарға ие болды. Сонымен қатар іс-шара барысында балалар үйінің тәрбиеленушілері мен түлектеріне сыйлықтар берілді. Облысымызда 349 мыңға жуық жастар болса, олармен жұмыс жасау осы мекеменің құзыреттілігінде. Бүгінде елбасымыздың өзі жастар саясатына ерекше көңіл аударып отыр. Оларды жұмыспен, баспанамен қамту үшін мемлекеттік бағдарламалар іске қосылған. Сол себепті де қарағандылықтарға еліміздегі жастар саясаты жөнінде ақпарат беріп, атқарылған жұмыстарды тұрғындардың назарына ұсыну үшін басқарма ашық есік күнін өткізуде. Қарағанды облысында жастар кеңесі жұмыс істейді облыс әкімінің жанында. Оны облыс әкімінің өзі басқарады. Бұл да бір көрсеткіштің бірі. Себебі осы үш айда бір рет облыс әкімі жастармен кездесіп, жастардың өзектегі мәселелеріне көңіл бөледі. Бүгінгі таңда әртүрлі сұрақтар шешілуде. Енді ауыл жастарына да көп мән берілуде. Басқосу барысында Қарағанды облысы бойынша қылмыстық түзету жүйелері департаменті балалар үйінің тәрбиеленушілері мен түлектеріне киім түрінде көмек берді. Ата-ананың қамқорлығынан айырылғандар жастар ұйымының назарынан тыс қалған емес. Өткен жылы жетімдер үйінің 24 түлегі мемлекет тарапынан берілетін пәтерге ие болған. Әлі де болса балалар үйінен шыққан 159 жасқа баспана қажеттілігі бар көрінеді. Мемлекеттің қамқорлығын көргендерінің бірі Людмила Матюшенко. 7 жастан Асакаров ауданының балалар үйінде тәрбиеленген Людмила басқарма тарапынан көп көмек көрсетілгендігін айтады. Бұл бағдарлама маған бірнеше мәрте көмек көрсетті. Алдымен уақытша тұрақ тауып берді. Одан кейін жеке басыма баспанада берген болатын. Қазірде көмектесіп тұрады. Ашық есік күні барысында жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма жастар саясатын жүзеге асыру мақсатында басқа да жауапты мекемелермен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Сондай ақ басқармамен үнемі тығыз байланысты жұмыс істеген қоғамдық ұйымдар мен мемлекеттік қызметкерлер арнайы алғыс хаттармен марапатталды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандының саяжай тұрғындары тағы да суға белшеден батып жүр. Бірақ бұл жолы олар толасы жауған жамбыр суынан зардап шегуде. Осыған дейін жергілікті билік өкілдерін сепкен құмдары жылда қайталанатын су тасқына төтеп бере алмады. Көктемгі су тасқыннан Федоровка саяжайының тұрғындары да қатты зардап шекті. Бір айдан бері бау-бақшаларын қоқыстан тазартып жүрген олар жергілікті билік өкілдеріне наразы. Сөздерінше жылда қайталанатын табиғат апатын алдын алуға шаралар жасалмайды. Көкөністері судың бетінде қалқып, бау-бақша айналасы суға толы мына бейне жазбаны жергілікті жауаптылардың әрекетсіздігінен мезі болған жұрттың өзі жіберді. Опять нас начинает топить. Власти бездействуют. Звонили в Акимат, в ЧС, в Водоканал. ЧС говорит, что это не их. Водоканал ссылается, что насосная не справляется. Что теперь нам делать всем? Все посадки, все саженцы, все, что новые люди посадили, все затоплено. Қазір судың деңгейі қайтып, жағдай тұрақталды, бірақ тұрғындар жарамсыз болып қалған бау-бақшаның шығыны өтелмей қалама деп алаңдайды. Өйткені бірнеше рет әкімдікпен төтеншеліктерден көмек сұраған халыққа қол ұшын соза алмаймыз деп айтыпты. Десе де салықты ай сайын төлеп отырған саяжайшылар шенеуніктерден үміт күтеміз дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шет аудан Жұмыскер ауылында өлке танушы Балтабай Боқайтегі өз үйінішінен мұражай ашып қойған. Мұражайда жергілікті халық пен сол өнердің шежіре кітаптары, фотодиректер, арқа өнеріне тән этнографиялық жәдігерлер бар екен. Қазақтың санғасырлық мол мұрасы көз алдына әкелетін шағын мұражайдың өзінде бай тарихымызды танып білуге болатындай. Жанабек Нар жалғастырады. Бесатаның шежіресі мына жерде. Енді осының бәрін бүгінгі ұрпақтарға өзімнің немере шөберелеріме осындай көрнекілік құралар қылып ойымызды жеткізбекпін ғой. Мына жерде енді біздің Тағыл ауылдық округінің 166 мың гектар жері, соның ішіндегі белгілі 7 тау. Бірінші мынау Тағылы, Тағылы кеше Иманшысовтың Тағылы бүркіт салған итбалақ тапауында түлкінде алған деген өлең шумақтарындағы соғысының саятшылық құрып кеткен жер Тағылы. Шет ауданын негізінен құрайтын, қара кесектен тарайтын бес ата ұрпағы Кәрсөң, Керней, Әлтеке, Сарым, Қояншытағай. Аталмыш рулардың шежіре кітабы, нақты деректер Балтабай Боқайтегінің үйінде сақталған. Осы елді мекенде белгілі 7 тау бар. 7 таудың және өлкетанушының 329 туысқанының суреттері мұражайдағы арнайы тақтаға түсірілген. 329 құдамыз, туған туысқандарымыз, немере шөберелеріміз осының ішінде. Енді осының ішінде 86 адам бүгін дүние салды. Қазақстанның әр аймағында жылқылардың жаратылысына қарай ершілер ер тоқымдарды аттарға лайықтап шапқан. Сондықтан 300-дің ер тоқымында мінетін аттарына сай әртүрлі болып келеді. Балтабай ағаның айтуынша қазақ үйіндегі әр бұйымның тұруында да өзіндік сыр бар. Мысалы шаңырақтың отағасы жоқ болса домбыра тиексіз. Дүниеден қайтқан адамның қамшысы бүлдіргесінен төмен ілінеді. Ал сол үйдің иесі көзіздер азаматтың қамшысы екі бүктеліп тұрмақ. Өлке танушы ауылдағы Абай орта мектебінде ат спорт сыныбын ашып дәріс те берді. Онда сабақ бере жүріп оқушыларға ұлттық спорттың жай-күйін түсіндіреді. Өзімнің жаңағы ұрпақтарым, немерелерім, шөберелерім кешегі ақылым заманнан келе жатқан қазақ боп жаратылғаннан бергі өзіміздің ұлы ата бабаларымыздың ұстанған ұстанымын ауызекі айтсаң ол ойында қалмауы мүмкін. Соны енді өзімнің ішкі дүниемнен туындаған өзімнің ұлтжандылығым бекен ұлы ата бабаларымыздан келе жатқан осындай өзекті нәрселер бүгінгі ұрпақтың бойында қалу керек қой. Осыны көздедім. Балтабай Боқайтегінің мұрындық болуымен Қарағанды мемлекеттік университетінің тарих факультетінің ұстаздары осынау елді мекеннің шежіресі фотодиректерді кітап қылып шығарды. Ал өткен жылдары Жұмыскер ауылының 80 жылдық мерейтойы аталып өтті. Ауыл ішіндегі саябақтан ашаршылық және екінші дүниежүзілік соғыс құрбандарына арнап ескерткіш орнатылды. Сонымен қатар баласы өңірімізге белгілі режиссер Қаршыға Егенов ауыл тарихына қатысты фильмдер де түсірген. Әрине осы жұмыстардың барлығының жүзеге асуына ұйытқы болып Балтабай аға жүрді. Немерелерімізге сондай бір керек болып қалса осы Балтекең үйінен келіп көріп тұрады балаларымыз. Осы кісінің несінен өздеріне керекті мағлұматтарын алып тұрады балалар. Осы кітаптардан енді бұл шежіре ғой енді айтқанда сол өздеріне керек мынау немерелерім бәрі келіп осы үйден келіп өздеріне керек мағлұматтарын деректерін тауып алып тұрады осы үйден келіп.
Балтабай Егенұлы, республикалық ат спортының төрағасы, Шет ауданы орталығы Ақсуайұлы елді мекенінің жұмыскер ауылдың әкімі болды. Ел басқарғанда дағдарыс кезінде халықты қиындықтан алып шықты. Туған өлкенің бар ғимаратын сақтап қалды. Осы қызметте жүріп, Ақордадағы ауыл шаруашылықты дамыту жиында жеті адамның бірі болып, президент алдында баяндама жасайды. Бүгінде Ақтоғай Шет өңіріндегі орман қорықшысы. Ел мұрасын жинақтаушы азаматтың арманы да, болашаққа жоспарлаған жоспары да ұшан теңіз. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бахтер Османов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Осындай ұранмен қаламыздың жас күйшілері ұлттық аспаптың қасиетін дәріптеп, дүйім жұртқа өнерлерін көрсетті. Тақырыпты музыка мамандарымен тілдесіп қайтқан тілшіміз жалғастырады. Номер 2-ші өнер мектебіне қарасты бұл ұжым өз жұмысын 2012 жылдан бері Майқұдық елді мекеніндегі нөмірі 17-ші оқу ордасында бастаған. Бүгінгі күнде шәкірттер саны 15-ке жетіпті. Аз уақыт ішінде жас күйшілер «Звезда Востока», «Рейнбоф Арт», «Астана Мерей», «Зимняя сказка» сынды бір қатар халықаралық республикалық байқауларға қатысқан. Араларында гран-при иегерлері де бар. Бірде бір бала домбыра шертіп ойнайды. Енді қарап тұрсақ, қазір бұл кісілердің еңбегінің арқасында бізде үлкен жаңағы домбыра оркестр пайда болды. Домбыра үйірмесіне әжем әкелді, бірақ күйдің құдіретін ұғындырған жетекшім дейді Анель Алматова. Жеткіншектің бұл өнер ордасында тәлім алып жүргеніне 3 жыл болыпты. Астана қаласында өткен «Звезда Востока» халықаралық байқауының жүлдегері де атанған. Мен болашақта әрі қарай домбыра тартамын. Мен болашақта күйші болғым келеді. Бүгінгі қорытынды концертті өткізуге жетекшілері ұйытқы болған. Өнер мектебінің тәрбиеленушілері Балбұлақ, Ерке Сылқым, Балбырауын күйлерін орындап артынша әнге басты. Жас күйшілерден келешекте Талай Тәттімбет пен Құрманғазы шығарына сенімдіміз дейді ұйымдастырушылар. Сымбат Санатқызы, Айдын Жаққан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда балабақша түлектері мектеп табалдырығын аттамақшы. Гауһар балабақшасы өз мекемелеріндегі жоғарғы топ бүлдіршіндерін мектепке шығарып салу ертеңгілігін өткізді. Тәрбиешілер мына бүлдіршіндерге оқуды санауды ғана үйретіп қана қоймай, достық пен татулықты үлкенді сыйлап кішіге ізет көрсетуді де үйретіп бойларына сіңірді. Аталмыз іс-шара түлектерге арналды. Жас бүлдіршіндер ән мен таппақ айтып қана қоймай, мектеп табалдырығын аттауға деген құлшыныстарын көрсетіп, алғашқы қоңырау биін орындады. Түлектер ертеңгілікке келген қонақтар мен ата-аналарына көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Мен өз балабақшамды жақсы көремін. Апайларға бәріне рахмет. Енді мектепке барып жақсы оқиым. Есейіп қалған жас бүлдіршіндердің мектеп қабырғасынан білім алуға деген ынтасын бірден аңғаруға болады. Оларды ертеңгілікке даярлау жұмыстарымен белсенді жұмыс атқарған директорда ерекше көңіл күймен келді. Осы жылы Гауһар бала бақшасын 5 жоғарғы топ аяқтап жатыр. Біз үшін бұл әрине үлкен мереке. Ата-аналарға шыдамдылық пен денсаулық тілеймін. Ал түлектерімізге үздік оқушы болуларына тілектеспін. Бала бақша ұжымы өз кезегінде балаларға сәттілік пен жарқын болашақ тіледі. Түлектеріміз болашақтың нағыз азаматтары болатынына сенеміз дейді ата-аналар мен тәрбиешілер. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 4-ші жазғы республикалық спартакиаданың алауы жағылды. Қарағанды арена мұз сарайын алдында өткізілген. Бұл шараға жиналған қауымның қарасы көп болды. 38 спорт түрін қамтыған сайыстың 9-ы өлкеміздің Қарағанды, Теміртау қалаларында өткізіледі. Осылайша бір-біріне сәттілік өздеріне жеңістілеген командалар спартакиадаға қызу дайындалуда. 19 мамырға дейін өткізілетін сайыс түрлерінен Алматы қаласы әзірге бірінші орынды еншілеп тұр. Олардың қанжығаларында 49 алтын, 37 күміс және 35 қола бар. Бүгін облысының намысын қорғап жүрген спортшылардың ертең еліміздің абыройын асқақтатарына олимпиада чемпионы Серік Сәпиев нық сенім білдірді. Спартакиаданың бізде өткізіліп жатқан
жатқанына өте қуаныштымын. Осындай шаралардың арқасында Қазақстанды әлемдік аренада мойындататын үздіктер танылады. Барша қатысушыларға сәттілік тілеймін. Командаларды таныстырып болған соң қадірлі қонақтар сөз сөйлеп, игі тілектерін арнаса, төрешілер әділ шешім шығаруға ант берді. Ал еліміздің мақтанышы Серік Жұманғалиұлына спартакиада алауын жағу мәртебесі бұйырды. Жамбыл облысының қатысушылары биылғы жарыстан үлкен үміт күтеді. Десе де олар әзірге 4 алтын, 8 күміс және 12 қола жүлдеге ие болып отыр. Жалпы Қарағандыда қазіргі уақытта үстел теннистен болып жатыр. Сосын осы жақында баскетболдан олдар арасында өтті. Сол жарыстарда жақсы нәтиже көрсеттік. Енді ертең бізде каратэдодан ойындар болады. Сол ойындарымызда біз жеңіске жетеміз деген үміттеміз. Жиналған халықтың Қарағанды облысының құрамасына қошеметі ерекше. Жерлестеріміздің қоржынында 9 алтын мен күміс жүлдесі және 24 қола бар. Ал спартакиада қорытындысы 27 қыркүйекте Астана қаласының Сарыарқа велотрегінде өтпек. Ақниет Балтанова, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.